Ұсыныстар бола берсін деймін. Енді сол Астана арландарынан түлеп ұшқан тағы да бір тәлімге боксшыларымыздың бірі Серік Теміржанов қазір. О, Серікжанға да өзім өте сондай ерекше жан көрмін негізі. Өте инабатты, иманды жігіт та. Өз жағы намазхан, бір бөтен қылығы жоқ. Өте түзі жүретін, түзі жолмен жүретін азаматта, өте еңбекқор. Негіз осы бұл Теміржанды Қазақстан чемпионатында жаңағы жүлделі орынға ілінбей қалды да, бірақ мен жаңағы аға бапкер ретінде қарап отырдым. Жаңа мен де команда жинап отырмын ғой Қазақстан чемпионатының арасынан. Сонымен осы Серікжанның боксасқан тактикасы маған өте ұнады да, жаңағы 5 раундтық жекпе-жекке Теміржанды аламын деп командама жазып қойдым. Кейін жаңағы бапкерімен Азамат Мақажановпен хабарласып, командаға алғаным туралы хабар бердім. Бұл Астана Арласта жүріп, бұл да күшті керемет жекпе-жектердің жеңімпазы болып жүрді. Ол кезде бұл 60 килограммда ойнап жүрді. Сол кездерде жаңағы әуесқой бокста 56 килограмм еді ғой. Кейін 57 килограммға жаңағы олимпиадалық вес 57 килограмм болады деген кезде бұл салмақ қуды. Салмақ қуған кезде қалай болар екен деп біраз жаңағы ойланып жүрдім. Мен де жаңағы айтып отырмын ғой, жанкүйерлік жасап жүрдім деп. Арасында енді өзім де жаңағы тәжірибемнен бөлісіп, Серікжанның өзі де жақсы біледі. Жаңағы арасында жаңағы өзім білген түйгендерімді айтып жүрдім. Сол 57 килограммда да бізде жаңағы бәсекелестік өте жоғары болды да, сол кездері олимпиаданың алдында. Қайрат Ералиев жаңағы ол тәжірибелі жігітіміздің бірі болып тұрды. Жаңағы Арапов деген жігітіміз бар бұл осы салмақта. Асылқұлов деген жігітіміз бар. Олардың барлықтары сен тұр мен атайын деген жігіттеріміздің бірі. Солардың бәрін тізе бүктірді. Сөйтіп өзінің осы салмақта көшбасшы екенін дәлелдеп, мінекей олимпиадаға барды. Олимпиадада да жап жақсы өнер көрсетті. Енді жанкүйерлердің құлағын алтын сырға, енді ол сәтсіздіктер болып тұрады ғой. Енді мықты деген жігіттер де жаңағыдай үлкен жарыстарда жеңіп қалып жатады, жаңағы сәтсіздік болып қалады. Олимпиада чемпиондары, әлем чемпиондары да жеңіс тауып атады. Енді оның артынша олимпиададан кейін қолын түсірмей, шаршадым демей, қайтадан жиналып, өзінің көшбасшы екенін қайтадан тағы да жаңағы іріктеу, жаңағы спарринг дейміз ғой бізде, спаррингті іріктеу кезінде бәрінді жеңіп, әлем чемпионатына барып, күміс жүлдеге ие болды. Ол да үлкен ерлік деп есептеймін. Мына жерде де енді таптеуір боксасып жатыр. Освальд Давид Кавалера, әлем чемпионатының қола жүлдегері. Иә, бұл жігітте енді кубалықтардың осал жігіті, осал спортшы жоқ қой енді кубалықтардың барлығы. Енді эталон бокс деп айтамыз. Біз енді көрермендер, жанкүйерлердің есінде болса, осы біз олимпиаданың, Токио олимпиадасының алдында Куба еліне барып, біріккен оқу жаттығу жиындарын өткізіп келгенбіз. 10-9 бірінші раундтың нәтижесін айта кетейін. Өте керемет. Барлық бес төреші Серік Теміржановтың жеңісін тіркеді бірінші раундтың қорытындысы бойынша. Серік те өте жаңағы қарсыласының осал жерлерін тауып алып, сол өзінің тактикасын дамыту несі мықты да, қабілеті мықты. Осал тұстарын анықтай алады дейсіз. Иә, енді көп кездерде біз жаңағы тәрбиеші болғаннан кейін, бапкер болғаннан кейін жаңағы қателерін айтып отырамыз ғой. Жаңағы ойланбай төбелесіп кететін спортшыларымыз да бар енді арасында. Жаңағы ал Серікжан
өте жаңа айлакер, ойланып, нешін істеп атыр. Атаканы енді әр қимылына өзі жаңағы жауап беретін азаматта, әр қимыл нешін барды, нешін қашты, нешін жабылды деген сияқты неге келетін болсақ, нешін тұрып қалды деген сұрақтар туылуы мүмкін ғой енді. Мына жерде неге алдыға бармайды, неге артқа қашпайды деген, ол өте жаңағы өзінің әр қимылына жаңағы жауапты да сол жағынан. Соққылары да негізінде ауыр. Мен енді жаңа айттым ғой, кішкене өзімде үлесімді қосып түсірген кездер болды. Енді бапкерін де мақтап өтуге болады әрине. Азамат Мақажанов кезінде Бақтияр Артаев екеуі бір бірімен қарсыластар болған. Жаңағы Бақтияр бірінші номер болса, Азамат екінші номер болып, кей кезде Азамат бірінші номер болып тұрған кездер де болды. Сол себептен енді Азаматтың да айтары, берері спортшыларға, өзінің шәкірттеріне берері мол деп ойлаймын. Қазір тәп-тәуір жігіттерді дайындап шығарып жатыр. Серікжаннан да бөлек шәкірттері көп. Қуан қуатып жаңағы 71-дегі аха 75-і Аятолла Тәкежанов шығып жатыр. Бұқаев Олжас деген менің батырым бар, Астана Арланстың. Жартылай ауыр салмақта. Жоқ, ауыр салмақта болды ол. Олжасты да мақтап өтуге болады. Енді соның барлығы, енді павлодар боксын көтеріп жатқан енді осы азамат десе болады. Енді оның ішінде павлодар деп бөлмей ақ қояйық, жалпы қазақстанның абыройын көтеріп жүрген азаматтар ғой. Серікжан енді бұл жекпе жекте жеңіліп қалады деп ойламаймын. Мынау кубалық боксшы соққылары өте ауыр және өте жаңағы функционалдық тұрғыда қабілетті, енді мықты, иә, шаршамайды. Раундтан раундқа қоса береді. Бұл жаңағы асыл клубты жеңді және біздің жас боксшымыз Бибар Шексенді жеңді. Жеңгенде енді бір айқын басымдылық, енді айқын басымдылық көрсеткен жоқ. Енді дегенмен сол енді бір жағынан финалдық көріністі де бір ерекшелендіру үшін де осы тең ойында осы күнге берілді ме екен деп өзім ойлаймын да төрешілеріміздің. Әйтпесе Ғани Әшкеевтің тәлімгері. Ғани ұлы ғой тұрды, иә. Барыста тәп-тәуір бокстасты, асыл клубта тәп-тәуір бокстасты негізінде. Енді тең ойында өзіміздің жергілікті спортшыларға беру керек деген қағидан ұстанатын болсақ, Бейбарысқа да беріп жіберуге болар еді жеңісті. Бірақ ол кезде енді жамбылдың жампозы өте алмай қалды. Так, екінші раундты кубалыққа берді. 3-2. Енді жекпе-жек барысы қыза түссін, ол да дұрыс шығар. Енді осындай әңгімелеріңізге ризамыз да. Мысалы өзбекстандық бапкерлерді көріп жатырмыз, бұрқан талқан болып, неге бермейді деген секілді кетіп қалып. Енді ол өзбек бауырлары ренжімесін әрине. Өзбекстанда да жарыста болдық қой. Олар ондай бұндай тең ойындарды көзін жұмып береді олар. Мен өзім көрермендерге де риза болып отырмын да. Енді біздің өзіміздің қанымыз да солай ма, тектілігімізде тұрған бір үлкен бір не бар ма деп көрермендердің ортасында отырсаң, жеңілсе жеңілді деп мойындап отырады да. Енді естеріңізде болса, Азия чемпионаты Өзбекстанда болды. Болды ма? Жоқ, оның алдындағын айтып отырмын, 2017-дегі. 10 салмақтан 9-ын чемпион болды ғой. Кешеде мен мысалға байқадым. Өздерінің. Сонда жаңа көрермендер айқайлай береді, жеңіліп жатса да, жеңіп жатса да, жаңа жеңдік, жеңдік деп. Енді сондай бір көріністердің куәсі болғанбыз. Ал енді мына жерде тең ойында енді өзіміздің спортшыларымызға бұрмашылық болып жатқанының ешқандай айып жоқ деп ойлаймын. Есесіне олардың жаңағы еңсесі көтеріліп,
сенімділік пайда болады. Жаңағы бейбарыс 80 сияқты азаматтарымыздың жаңағы шабыттанып жаңағы шеберліктері артуы өте мүмкін. Сол себептен ол жағын сонда түсіншілікпен қарау керек. Жанкүйерлеріміз де кезінде жаңағы жеңіліп отқандарға дұрыс баға беріп отырады. Жаңағы көрермендердің арасында отырсам көп нәрсені көресің. Мына жерде енді Серікжанға әрине оңай болып отқан жоқ. Қарсылас өте қауіпті, соққылары өте ауыр. Дегенмен жаңа айтып өттім ғой, Серікжанның жаңағы әр қимылдары өзі ойланып жасайды да. Бұл жерде жаңағы Серікжан бір аянып қалайын деп отқан жоқ. Бар күшін салып жатыр енді. Соңғы минут жекпе-жек. Соңғы минут. Соңғы жекпе-жек. Алға Серікжан. Негізі кубинстардың ішінде осы 57 килограмдағы жігіт төбелеске көбірек мән береді да. Көбінесе байқасаңыздар, олар қашып жүріп, түртіп, жаңағы айласын ашырып кетіп, сөйтіп неғылады ғой. Ондай боксшылармен төбелесу керек наоборот. Ал енді мынау төбелескіш, бұны былай кішкене былай алдап шығарып алып, жаңағы кеше асыл қылып деген өте керемет ойнады бұл менен. Енді Серікжан да төбелесіп кетіп жатыр енді. Намысты қолдан бермейін деп жатыр ғой. Дегенмен Азамат Серікжан соққылары. Соңғы күштерін қазіргі залда жекпе-жек аяқталды. Әзірше 2-0-мен жеңіп тұрғанбыз екі раундтың қорытындысы бойынша. Қазір енді Серікжан қолын көтерсе еш айып жоқ. Жеңді Серікжан бірінші раундта таза жеңді. Екінші раундта енді 3-2 қылып кубалыққа бергенімен, үшінші раунд жоқ дегенде 3-2 қылып бізге беру керек деп ойлаймын. Қазір көреміз төрешілердің шешімі. Осыдан кейін уақытта жақында қалды. Сіз өзіңіз боксшыңызды дайындау керексіз. Иә, мен Дулат туралы айтып үлгермедім. Сіз қазір жеңімпаздан табасыз. 3-2 есебімен. 3-2. Қызыл бұрыштағы боксшы Темірханов. Әрине. Бәрекелді. 3-2 десе 3-2 болды ма көрдіңіз ба? Сөйлеп отырсам да бәрін бақылап отырмын енді. Көп нәрсе айтқанда келеді әрине, осылай сессияны барып шақырғаннан кейін. Кубалыққа рахмет айтайықшы, иә міне лайықты түрде әрине бапкерлері де әдемі қабыл алды.